Алматыдағы нөмір 2-ші қалалық перзентханада жаңа босанған аналарға көмек себеттері сыйға тартылды. Нәресте күтімі үшін ең қажетті заттар бірінші кезекте көп балалы аналар мен тұрмысы төмен жандарға үлестірілді. Мұндай бір себеттің ішіне жүрге қоры, емізік, бөтілгі және балаларға арналған гигиена құралдары салынған. 5-ші қалалық емхана ұжымы ұйымдастырған игі акция Нұр Отан партиясының қолдауымен өтті. Решили заехать, поздравить. Осы перзентханада босанған аналарды кішігірім сыйлықтармен қуантуға келдік. Күннен күнге нәрестелердің саны көбеюде. Біз оған өте қуаныштымыз. Еліміздегі халық санының көбеюіне үлес қосып жатқан аналарға қолдау білдіргіміз келеді. Перзентханада соңғы 7 айда 4000-нан аса сәби жарық дүниенің есігін ашқан. Дәрігерлердің айтуынша, пандемияға қарамастан дені сау балалар туып жатыр. Аналар қауымы өздеріне қолдау білдіріп отырған жомарт жандарға алғыстарын айтты. Нұр Отан партиясынан бізге ерекше көңіл аударғандарына рахмет. Өте қажетті сыйлықтар сыйлап жатыр. Кішкентай нәрестеге арналған сол кісілерге, сол ұжымға көп рахмет.